Тақырыпты жалғастырайық. Ақтөбелік балақайлардың жазғы уақытын тиімді өткізуге балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығы да өз үлесін қосуда. 95 жылдық тарихы бар мекеме бүлдіршіндерді жан-жақты дамытып, қарым қабілеттерін шыңдайды. Балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығында бүлдіршіндерді жан-жақты дамытуға арналған түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Тіл үйрену, ән, би, домбыра, спорттық ойын түрлерінен де жаттығуға мүмкіндік бар. Бүгінгі күні орталықта 1000-нан астам бала тәрбиеленіп жатыр. Орталық бізде өнер орталығы, творческий центр дейді, енді шығармашылық орталық. Орталықта көптеген бізде үйірмелер бар. Үйірмелер ақылы, ақысыз үйірмелер бар. Үйірмелер балаларымызды өнерге көптеген, білімге баулайды. Өзімен именно осы орталықта ағылшын тілінен сабақ беремін. Но бірақ ағылшын тілінен өзге де басқа да бізде үйірмелер бар. Мекеме 9 ай бойы балаларды жан-жақты даярлайды. Ал жазғы демалыс кезінде мұнда лагерь ұйымдастырылады. Бастысы тегін. Кез келген бүлдіршін арнайы тексерістерден өтіп, қалаған уақытында топқа қосыла алады. Мұның бәрі кішкентай балдырғандардың уақытын тиімді әрі қызықты өткізілу үшін қолға алынған іс. Летом у нас идет. Жазғы уақытта бізде жазғы алаңқай жұмыс істейді. Биылғы жылы жазғы лагерьде 4 маусым өтеді. Маусым айында 2 рет, шілде айында 2 рет ұйымдастырылады. Сондай-ақ балалар алаңқайда ойнап қана қоймай, түрлі үйірмелерге тегін қатыса алады. Бізде қазір ағылшын тілі, қазақ тілін үйрену, домбыра, сурет салу үйірмелері жұмыс істейді. Балалар лагерьге өз қалаулары бойынша келеді. Тәрбиешілер оларға түрлі шағын спорттық жарыстар, интеллектуалды ойындар ұйымдастырып тұрады. Сюда ходила в 5 лет. Мен мұнда алғаш рет 5 жасымда келдім. Ол кезде мектепке дайындық түрінде сабақ өттім. Кейіннен биге келіп бастадым. Маған бәрі ұнады. Орталықтан өзіме көптеген достар таптым. Айта кетейік, орталықта әлеуметтік жағдай төмен, ата-анасынан айырылған, ата-анасының мүмкіндігі шектеулі, сондай-ақ өзге де санаттарға байланысты жеңілдіктер қарастырылған. Эльмира Көшекбай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.